Барлықтарыңызға сәлем достар, мен есім Мөлдір, мен каналыма қош келдіңіздер. Бүгін біз қызықты челлендж ұйымдастырамыз. Ол челлендждің аты ащы челлендж деп аталады. Қазір сіздер көресіздер. Видеоны жіберіп алмау үшін лайк басып және комментарий басуды ұмытпаңыз. Және сіздің қолдауыңыз маған өте маңызды. Бұл челленджіміздің аты ащы челлендж, яғни пиязды жейміз, немесе оның соғын ішетін боламыз. Және мына шырын жасайтын құрылғы. Және осындай қажет болады. Жарайды, 4 пияз алайық. Қызықты болсын. Достар, мен 4,5 пияз алдым. Пиязды ашайын деп көзімнен бір шамалы жасақты. Ащы пияз екен өте. Біз осы челленджге осы Нео деген соковыжималканы алдым. Және де мына жағынан шырынды шығарып береді мына жағынан, ал мына жағынан ары қарай сығылған сығып беретін өзінің пияздың өзі шығады мына жақтан. Міне осылай мен пиязды дайындап қойдым турап. Енді салатын боламыз. Бір қолмен камераны ұстап тұрмын, өте ыңғайсыз болып тұр. Шығарып отырма. Міне мындайды шығарады достар. Пияздан қалған қалдық. Ал достар, бой ашамыз. Пияздың соғы. Достар, пияздың соғы дайын болды. Мен ішудің өзі азап шығар. Достар, мен пияздың соғын ішінде батырмын. Соғын. Ал бастайық. Дәмі ужасный. Пияздың соғы. Енді кейбір естіп жатамын. Ауырған кезде, мысалы, грипп болған кезде осы пияздың соғы өте пайдалы деп. Шынымен де ішуге болады, бірақ өте ащы әрине. Иісінің өзі көзімді ауыртып, жас ауырап, көзім қызарып кетті міне. Ішіп жатырмын пияздың соғын. Күні бойы сасып жүретін болдым ғой, енді ешкім маған жоламайтын шығар. Аузымнан пияздың иісі шығып. Ал достар, сіздерге челлендж ұнаған болса, әлбетте лайк басып және комментарий қалдыруды ұмытпаңыз. Рахмет сіздерге көп-көп. Давайте, пока. Көріскенше.